Ал Жапонияда зілзала құрбандарының саны 215-ке жетті. Бұл деректі The Japan Times басылымы жариялады. Ақпаратқа сай 38 адам жоғалып кеткендер тізімде, ал эвакуацияланғандар адам саны 24 мыңнан асты. Жер сілкінісінен қатты зардап шеккен аймақтарда ауқымды іздеу құтқару жұмыстары жалғасып жатыр. Оған 6 мыңнан аса сарбаз жұмылдырылған. Қуаты 7.16 балдық дүмпу Жапонияның Исикава префектурасындағы Нота түбегіндегі қаңтардың бірінде болды. Үйсіз қалған азаматтарға уақытша баспаналар тұрғызылып жатыр.